Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Аружан. Бүгін өзім үй жағдайында жасап жүрген осындай қатпарлы қамырдың жасалу жолымен бөлісетін боламын. Мені жоғалтып алмас үшін каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Біздің қатпарлы қамырымыз күнделікті үйде тұратын, өзіміз пайдаланатын қарапайым заттардан жасалады. Салқын суға тұзды салып, ерігенше араластырып аламыз. Оның үстіне ұнды 2-ге 3-ге бөле отырып, жұмсақ қамыр дайындаймыз. Ұнымызды міндетті түрде електен өткізіп аламыз. Біздің қамырымыз бешбармақтың қамырынан жұмсақ, бауырсақтың қамырынан сәл қаттырақ болып шығуы керек. Осылайша толықтай басы біріккен қамырымыздың бетін жауып 20-30 минутқа қалдырамыз. Жарты сағат демалған қамырымызды ұнның көмегімен 2-ге бөліп алып, дөңгелек етіп зуала жасап, тағы да 5 минутқа қалдырамыз. Достар, менің каналымнан түрлі тағамдардың рецептісін көргілеріңіз келсе, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Толықтай демалған қамырымызды оқтаудың көмегімен дөңгелек етіп жайып аламыз. Біздің қамырымыздың қалыңдығы бешбармақтың қамырының қалыңдығына ұқсас болып жайылады. Екі зуала қамырымызды жайып алғаннан соң, араларына май жағуды бастаймыз. Алдымен үстел үстіне осылай ұн сеуіп алыңыздар. Олай етпеген жағдайда біздің қамырымыз жабысып қалуы мүмкін. Осылай сұйық майды жағып, толықтай барлық жеріне жағып шығамыз. Мендегі сұйық май 67%-тік шедролета майы. Толықтай май жағылған қамырымыздың үстіне екінші зуаламызды ашып, тағы да май жағып, барлығына дерлік жайып шығамыз. Дайын болған қамырымызды алақанымыздың көмегімен қыса отырып, осылай рулет тәрізді орап шығамыз. Дайын болған рулетімізді айналдыра орап, тоңазғышқа қатырып қоямыз. Қажет болған қамырды 2 сағат бұрын шығарып, жасай берсеңіздер болады. Менің қатпарлы қамырымның жасалу жолы сіздерге ұнайды деген ойдамын. Ұнап жатса, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.
біздің самсаға арналған қамырымыз осылай қатпарлы болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Сіздермен болған Аружан.